Ауданда атқарылған жұмыстарды бағамдауға келген Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Тимуржан Шакимов алдымен жол құрылысы жүріп жатқан көшелердегі жұмыстардың сапасын тексерді. Соның ішінде қаланың солтүстік бөлігіндегі және құрылыс төрт көшелеріндегі жолдардың жұмысымен танысты. Солтүстік бөлікте баспаналар осыдан 10 жыл бұрын пайда болған еді. Көшелерді жол мәселесі шешілмеген болатын бұған дейін. Биыл Ақсай бизнес-строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі асфальт төселген жол және жаяу жүргіншілерге арналған жолды салуға кірісті. Мы начали 2 месяца назад. Сегодня... Екі ай бұрын жұмыстарды бастадық. Кесте бойынша жөндеу жұмыстарын биыл аяқтауды жоспарлап отырмыз. 5 шақырым жаяу жүргіншіге жүретін жол салдық. Келесі аптадан бастап асфальт төселеді. 70 адам 20 бірлік техникамен жұмыстанып жатыр. Құрылыс материалдар, отандық өнімдер барлығы жеткілікті. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасына орай аудан бюджетінен 464 миллион теңге қаражат бөлінген. Қазіргі уақытта 20 бірлік техника күшімен тақтайдай тегіс жол салу қарқынды жүруде. Жергілікті тұрғындар жұмыспен қамтылса, соның ішінде 40 адам аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау бөлімі арқылы жолданды. Нысанның жалпы ұзындығы 6 шақырымға жуық. Бұдан соң Сырымдатов көшесінен теміржолшылар көшесіне дейінгі қалпына келтіріліп жатқан кәріз жүйесінің жұмысымен де танысты. Батыс-Строй Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңғырту жұмыстарды 4 айдың ішінде ойдағыдай аяқтауды жоспарлап отыр. Динамическая прочистка под давлением, полностью трубу вычищаем, потом вводится мягкий полимерный рукав, фирма Веролейный лайнер, германский, с Германии заказываем, приходит по нашему заявку, вводится рукав, значит, потом ее под давлением компрессора, она прижимается к стенкам, как опалка старая труба выступает, и вводится туда, значит, гирлянда ультрафиолетового излучения. И под методом ультрафиолетового излучения она полимеризуется. Высокая кольцевая прочность, 50 лет минимум срок службы этого. 1769 метр кәріз желілерін қайта жаңғырту, құбырларды қалпына келтіру жаңа әдіспен жаңа құрылғының көмегімен жүргізілуде. Жаңғырту жұмыстары мамыр айында басталды. Бүгінде жаңа тәсілмен жартысынан жуығы тазартылды. Жобаға аудан бюджетінен 500 миллион теңге қаражат бөлінген. Аула ішіндегі жолдарды жөндеуге жауапты мердігер Айыр Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары жобаны уақытында тапсырмақ. Жобаға қазынадан 246 миллион теңге бөлінген. Мұнда жергілікті 28 адам жұмысқа тартылды. Өтпе жолдар, жаяу жүргіншілер жүретін жол жаңартылып, балалар және спорт алаңы, орындықтар, тұрмыстық қатты қалдықтар салатын контейнер орнатылды. Бұдан соң келген мейман күрделі жөндеу жүргізіліп жатқан Ақсай қалалық нөмір 3-ші және 4-ші мектепке барды. Аталмыш құрылыс жұмыстары жұмыспен қамту жол картасы мемлекеттік бағдарламасының аясында жүзеге асуда. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Бұл білім беру нысандары 30 жыл бұрын бой көтеріп, есігі айқара ашылғанынан бері күрделі жөндеу өтпеген болатын. Тимуржан Әдетұлы мердігер мекемеге өз міндеттерін сапалы және тез арада орындалуын міндеттеді. Жұмыстың қарқыны баяу жасалып жатқанын да атап өтті. Мердігер мекеме басшысы құрылыс материалдарын жеткізу кезеңінде кідірістер болғанын жеткізді. Бұдан соң Нұрлы жер бағдарламасы аясында Қарашығанақ шағын ауданында салынып жатқан 9 қабатты көп пәтерлі тұрғын үйдің құрылысымен танысты. Өткен жылы құрылысы басталған 126 пәтерлі баспананың құрылыс жұмыстарының 50%-ға жуығы аяқталған. Жалпы жобаның құны 1 миллион 287 мың теңге болса, аумағы 7656 шаршы метрді құрайды. Бас мердігер лидер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 9 қабатты пәтерлі тұрғын үйде бір бөлмеде 25 пәтер, 66 екі бөлмелі, 45 үш бөлмелі пәтер бар. Жұмыстармен танысқан облыс басшысының орынбасары пайдаланып жатқан құрылыс материалдарының сапасына да назар аударды. Мердігер компания басшыларына құрылыс жұмыстарын белгіленген мерзімде дер кезінде тапсыруларын айтты. Айта кету керек, осы аумақта тағы да 2 9 қабатты баспана бой көтермек. Екінші үйдің құрылысы бой көтеріліп, жұмыстар жандана түскен. Жыл соңында аяқталуы тиіс. Ал аумақтағы 3-ші 198 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысы жақында тамыз айында басталды. Қазіргі таңда баспананың қазығы қағылып, қазан шұңқырларын тегістеу жұмыстары жүргізілуде. Бұдан соң мейман қаланың оңтүстік бөлігінде салынып жатқан жол құрылысының да жұмыстарымен танысты. Ел аузында Шанхай деп аталып кеткен оңтүстік бөлікте 14 көшеге жол салынды. Бүгінде жұмыстарының 85% атқарылған. Өткен жылы наурыз айында басталған жол жұмыстар жақын күндері сәтті аяқталады деп күтілуде. Ақсай бизнес-строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Анвар Агаевтың сөзінше, жоба құны 1 миллиард 220 миллион теңгені құрайды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.